Ал әлемет танушым мамандар көздеген жайлы тұрмыс, алайда белдерін ауыртып ақша тапқысы келмейтін еркектердің көбейіп бара жатқандығын алаңдаулы. Қоғам арасында альфонс атанған мұндай жігіттер әйел жүрегіне жол таба отырып, қалтасына қармақ салып күн көруді көздейді екен. Азамат деген мәртебелі атқа сай ерлеріміздің азайып кеткендігін көпті көріп, көпшілікпен қауышып жүрген эстрада жұлдыздары да растап отыр. Қазақ әншілері ер емес ез еркектің бес сипатын анықтап көрген еді. Қоғам арасындағы әйел үстемділігінің арта түскендігін психолог мамандар 90-шы жылдардағы тоқыраумен байланыстырады. Жоспарлы экономиканың орны нарықтық қатынастар басқанда, көптеген жұмыс орындары жабылып, еркек атаулы екі қолдарына бір күрек таппай қалды, дейді олар. Соның кесірінен әйел ала дорба асынып базар жағалап кетті. Сөйтіп отбасының бар ауыртпалығын аналар өз мойындарына алды, деседі. Еркек ақша табу керек, міндеті отбасын қорғау керек. Асырағаннан бұрын отбасын қорғаншы болу керек. Отбасының ұйтқысы болу керек ер азамат. Сол кезде ғана мен ойлаймын, отбасында ол береке болды деп. Енді қазір керісінше ғой, бізде әйел заты жұмыс істейді, әйел заты әйтеуір баланы да туып жатады, анаусын да істеп жатады. Еркектің бір парызын орындап, жуырда ғана зәулім үй салып біткен Ақбота Керімбекова ер азамат пен қыз балалардың өмірдегі міндеттері ауысып кеткендігін өкінішпен айтып отыр. Бүгінде әйел асыраушы, ақша табушы, қала берді оқуын оқып, жұмысын істеп, әлеуметтік жағдайын пысықтап алған келіншектер көп. Олардың басым бөлігі пайдасы көк тиын бүгежек күйеудің ендігі қажеті қанша деп санайды. Алайда көздегені жайлы тұрмыс, бірақ белдерін ауыртып, ақша тапқысы келмейтін еркектердің қоғамда көбейгені тағы бар. Дайын асқа тыққасық дейді ғой, сонда жігіттер қазір бізде қоғамда кішкене пайда бола бастады деп айтсам болады. Өзі еңбектенбей, мысалы үйдегі келіншегінің мойнына мініп отырған жігіттерді білеміз. Десе де альфонс атаулы жігіттерді еркек деген атына бола үйіне кіргізіп, еркелетіп отырғандар да көп кездеседі екен. Әсіресе бұл қармаққа күйеуімен ажырасқан, табысына өз күшімен қол жеткізіп, балаларын ешкімнен кем етпей өсіріп отырған қалталы әйелдер ұшырайтын көрінеді. Алғашында оған қамқорсып, жылы-жылы сөздер айтып, қайда барса қасынан қалмай, өмірінде жоқ ер адамның рөлін тамаша ойнайды. Артынша әйелдің нәзік жүрегін оңай арбап, соның есебінен күн көруге кіріседі, дейді психологтар. Көп арақ, одан қалса казино ойнайды, карта ойнайды. Оларды кім асырау керек? Оның картаның ақшасын кім төлеу керек? Ішімдігінің ақшасын сонда жаңағы отырған қыз төлеу керек па? Әнші Меруерт Түспаева да әртестерінің сөздерін қолдайды. Айтуынша қазіргі еркектердің бойында намыс қалмаған. Мүлтеңдеп қолдарын әйелге қарап созатын, үйінде отырып оның тапқан табысын санап, сонымен күнелтетін азаматтарымыздың саны артқан, дейді ол. Қазіргі еркектерде тұрақсыздық бар. Бойында тұрақсыздық. Ол тұрақсыздық деген, мен ойлаймын, өте нашар қасиет, еркекке сай емес. Ол әйел тұрақсыз болса, бәлкім жаңағы әйелдің жеңілтек мінезіне сай келер. Еркектердің бойында салмақтық, байсалдық жоғалып жатыр, тұрақсыздық, жеңілтектік пайда болып жатыр қазір еркектерде. Әншілеріміз елімізде жігіт идеологиясын жөндейтін саясат керек деп отыр. Себебі жауапсыздық, сараңдық, есепшілдік, арамдық пен жалқаулық ез еркектің бес сипатына айналған, дейді олар. Жанар Жолтаева, Бауыржан Нарымбетов, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31 арна, Алматыдан.